Баршаңызға сәлем, сіздермен арайлым, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге ең әдемі әрі оңай жасалынатын фруктовая нарезканың жолдарын көрсететін боламын. Осындай әдемі фруктовая нарезканың жолдарын көрместен бұрын, каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен апельсинді 2 бөлікке бөлеміз. Енді апельсинымыздың 2 бөлігін дәл осы видеода көрсетілгендей турап алатын боламыз. Достар, сіздер фруктовая нарезканың қандай тағы да түрлерін білесіздер. Егер білетін болсаңыздар, міндетті түрде тәжірибелеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Яғни осы видеоның астына өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Енді жіңішке кесілген апельсинымызды дәл осы видеода көрсетілгендей 5 данасын 4 жерге қоятын боламыз. Енді бізге алма қажет болады, алмамызды 2-ге бөлеміз. Бөлген жарты алмамызды дәл осы видеода көрсетілгендей, 3 бұрышты қылып кесіп аламыз. Бірақ кескен кезде, достар, жіңішке қылып кесіңіздер, сол кезде бізде 3-4 бөлікке бөлінетін болады. Енді барлығын қазір қосып шығатын боламыз. Сол кезде осындай әдемі форма пайда болады. Алманың қалған бөліктерін дәл осы видеода көрсетілгендей турап алатын боламыз. Сонда дәл осындай болады, яғни құстың қанатындай әдемі көрінеді. Енді оны да ыдысымызға қоятын боламыз, яғни 4 жерге қойсаңыздар болады. Енді ыдысымыздың ортасына гүл жасау керек болады. Негізі апельсин болса, апельсинмен жасауларыңызға болады. Менде киви ғана болды. Кивиді осылай турап 2 бөлікке бөлдім. Көк алма болғандықтан, сонымен қатар қосымша қасына қызыл алманы да қостым. Қызыл алманы да дәл осылай, көк алманы турағандай кесіп алатын боламын алдын алып. Бізде осындай қызыл қанаттар пайда болады. Өте әдемі көрінеді столда. Енді қызыл алманы да араластырып қоятын боламыз, дәл осы видеода көрсетілгендей. Кивидің жан жағына менде үйде клубника және черешня болды, екеуін қостым. Бірақ сіздердің үйлеріңізде қандай жеміс жидектер бар, соларды қосуларыңызға болады. Мысалы, бұл жерге бізде виноград, яғни жүзім өте жақсы үйлесетін болады, жүзімнің үлкен бөліктері. Және кивидің орнына апельсинді гүл ретінде қоюға да болады. Меніңше осылай да өте әдемі көрінеді. Біріншіден уақыттарыңызды үнемдейді. Екіншіден столға қойған кезде жемістеріңіздің барлығын қоймайсыздар. Санаулы ғана ингредиентпен осылай әдемі, үлкен, яғни ыдысымызды толтыруымызға болады. Осымен біздің фруктовая нарезкамыз аяқталды. Достар, дәл осы рецепт сіздерге ұнаса, және видеоны осы жерге дейін қарасаңыздар, міндетті түрде комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта қандай рецепттер күтесіздер, оны да жазуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар!